тілсіз жау, қауіпсіз іс-қимыл негіздерін қалыптастыруды мектепке дейінгі жаста кезегімен және жүйелі түрде жүргізу қажет. Сонда бала оны үйреткендей дұрыс әрекет жасайды. Алайда бауыр еті баламызға үй ішінде өрт қауіпсіздігі жайлы жеті түсіндіріп жүрміз бе? Түсіндірудің жеңіл жолдары қандай? Жастәурен бағдарламасының кезекті саны мектеп жасына дейінгі балаларға өрт қауіпсіздігін үйрету жайлы болмақ. Балалар, төтенше жағдайлар, қандай сақтық шараларын қолданамыз? Мен айтамын. Төтенше жағдайға газ атылуы жатады. Дұрыс айтасың, тағы не жатады? Төтенше жағдайға тоқ атылуы жатады. Төтенше жағдайға көлік апаты жатады. Өте тамаша, жарайсыңдар. Бұл Алматы қаласы Жетісу ауданы номері 17-ші бөбекжай балабақшасындағы өткізілген шара. Сабақ барысында арнайы өрт сөндіру қызметкері шақырылып, ол балалардың көкейінде жүрген сұрақтарға жауап берді. Жетісу аудандық төтенше жағдай бөлімінің бас маманы Қасенов Еркебұлан Мырза балаларға өрт қауіпсіздігі туралы кеңінен түсіндірді. Балабақшада осындай іс-шаралар өткізілетін болса, мектептерде сурет салудан сайыс өткізіледі және де көңілді тапқырлар клубы арасында сайыстар өткізілетін болады. Және де бүгінгі іс-шарада барлық ауданымыздағы балабақшадан әрбір қызметкер келіп, бір-бір әдіскерден келіп, осы іс-шараға қатысу үстінде, яғни осы іс-шараны жандандыру мақсатында ол кісілерде қатысып отыр. Енді жұмыс барысында ата-аналардың хабарласуы өте көп деп айта алмаймыз. Көбінесе сұрақтар жаңағы сіздер сияқты өрт сөндіруші мамандығын қандай оқуға түсуге болады деген сұрақтармен хабарласатын болады. Яғни бізде Көкшетау қаласында арнайы институт бар. Көкшетау техникалық институт деп айтылады. Яғни сол жерде бала 11-ші сынып бітіргеннен кейін оқуға түсіп, 4 жыл оқып, сол жерден сондай мамандық алып шығады деген біз жауап береміз. Балалардың өрт сөндіруші болу үшін не істеу керек? Өрт болған кезде дабылды кім қағады? Секілді түрлі қызықты сұрақтарына маман жауап беріп, балаларға әкелген сыйлығын үлестірді. Өрт болған кезде қандай нөмірге қоңырау шаласыңдар? Ой, жарайсыңдар. Біз енді сендерге айтатынымыз, өрт қауіпсіздігі ережесін, яғни өртті болдырмау мақсатында күнделікті үйдегі тұрмыстағы жағдайларды ескертіп айтып өтейін сендерге. Үйде, яғни сіріңкені көрсеңдер, жағуға, қолдануға болмайды. Түсінікті ма? Егер де бұны қолданып, жағып, ойнайтын болсаңдар, өрт шығып, үйлерің өртеніп кетуі әбден мүмкін. Және де солай тағы да от шығарғышты қолдануға болмайды. Үйден көрсеңдер. Жақсы ма? Үйде бауырларың, қарындастарың, ағаларыңа барлығын айтыңдар. Жарай ма? Содан кейін шай қайнатуға арналған шәугімді егер де қосып кетсе тоқта қалдыруға болмайды. Көрсеңдер үйде аналарыңа, әкелеріңе айтасыңдар. Болмайды деп. Тоқтан ажыратып қою керек. Және де қонаққа кеткен кезде ұмытып кетуге болмайды. Сол сияқты өтікті де қолданған кезде тоққа қосып қалдыруға болмайды. Жақсы ма? Түсінікті ғой? Балалар үлкендерге бірінші кезекте ата-аналарына сенеді. Сондықтан мұнда ата-аналардың жеке үлгісі маңызды фактор болып табылады. Ата-аналар мен тәрбиешілерге арналған бірінші ереже бала отты жай ғана жарық қоңыз деп емес, ол қауіпті болуы мүмкін екендігінде түсінуі керек. Мектеп жасына дейінгі балаға сіріңке балаларға ойыншық емес деген жаттан сөзді айтпаңыздар. Кішкене ұшқыннан үлкен өрт шығып, бәрін жоюы мүмкін екендігін түсіндіргендеріңіз абзал. Сол себепті балаларға отпен ойнауға болмайды. Ең бастысы балада қорғаныс рефлексі қалыптасуы тиіс. Мектеп жасына дейінгі балаларды өрт қауіпсіздігі ережесіне оқытуды ең маңызды іс деп санаған жөн. Өйткені қауіпті түсіну аз, одан қалай құтылуды білу керек. Бұл мәселеге немқұрайлы қарамаған жөн. Бұл мақсатқа жету үшін әртүрлі әдістер мен тәсілдерді пайдаланамыз. Алматы қаласының төтенше жағдайлар қызметкерлері мектепке дейінгі білім беру мекемелерінде өртке қарсы насихаттау жұмыстарын тұрақты түрде жүргізеді. Осы бүгінгі өткен іс-шараның ең басты мақсаты
мектепке дейінгі балалардың қауіпсіздік іс-қимылының негіздерін қалыптастыру сана-сезімдерінде. Оған әр түрлі көрнекілі тәсілдері қолданылады. Мысалы, мына жадынамалар, буклеттер дейміз, брошюра, және де интерактивтік сабақтар, бейне материалдар көрсету, өртке қарсы тақырбында бейне роликтер, мультфильмдерді көрсету. Кейін төтенше жағдайлар туындаған кезінде кішкентай балалар дұрыс іс-қимыл жасауға тырысады. Өйткені білімдері нығайып, жақсы бекітілген. Балаларға кішкентайынан, осы мектепке дейінгі жасынан бастап, балаларға өрттің қауіпті екенін, және өрт болған жағдайда қандай қауіпсіздік шараларын пайдалану туралы мағлұмат толық берілді деп ойлаймыз. Оны тек қана жаңағы балаларға айтып қана қоймай, сонымен бірге осындай өрт сөндіру мекемелеріне экскурсия жасау арқылы жаңағы сабақта, оқу қызметінде, жаңағы оқу қызметінде оны тәжірибе жасау арқылы да көрсете білдік деп ойлаймын. Балалар өрт шыққан жағдайда өртке қарсы қызметті қалай шақыруды, өзінің мекен жайын сонымен қатар өрт қауіпсіздік мекен жайын құтқару қызметінің телефон нөмірлерін білуіміз керек. Мемлекеттік өртке қарсы қызмет 101, бірыңғай кезекшілік диспетчерлік қызмет 112, ұялы телефоннан тегін. Егер жалын кішігірім болса, ал үлкендер қасында болмаса, отты өшіруге тырысу керек. Үлкен қалың затпен жамылғы, пальто жабуға немесе су құюға, бірақ электр жабдықтарының қасында құюға болмайды. Құм топырақ себуге болады. Егер от үлкен болса, тез арада бөлмеден шығу керек. Өрттен мүмкіндігінше алыс кету керек. Өрт кезінде лифтін қолдануға болмайды. Өйткені ол техникалық себептерге байланысты істен шығуы мүмкін. Егер баланың үстіндегі киімі тұтанса, оған су төгу немесе топырақ құм шашу керек. Қалың және үлкен матамен жабуға болады. Мысалы, жамылғы немесе пальто. Егер өзіңнің үстіңде киімің жанса, жүгіруге болмайды. Себебі жалын одан әрі өрши түседі. Егер ол жақын маңда орналасқан болса, суға сүңгу керек. Немесе жерге қырыңмен құлап, отты өшіру үшін жерге аунау керек. Бұл өрт қауіпсіздігі тек қана мектеп табалдырығынан емес, міндетті түрде балабақша табалдырығынан басталу керек. Сондықтан да біз осы балалар арқылы, балабақшадағы балалар арқылы тәрбиені қалай, осы өрт қауіпсіздігі жөніндегі тәрбиені қалай беру керегін жеткізу, тәрбиешілерге жеткізу біздің мақсатымыз. Біз балаларға экскурсия ұйымдастырып, сол жерде балалар өздерін көріп, біліп, түсініп, бүгінгі сабақта соны қорытып, балалар толығынан жеткізе білді. Және де енді былай осы семинарда өтілген осы оқыс әрекет арқылы біз балаларымыздың осындай төтенше жағдайдың не екені, өрттің қандай қаупі бар екенін толық біледі деген сенімдемін. Енді осы менен тоқтап қалмаймыз әрине. Біздің бұл бала тәрбиесіндегі жұмыс өте кең, өте ауқымды. Түпсіз терең тұңғиық деп айтсам да болады. Өйткені біз осымен ғана тоқтап қалмаймыз. Бұл осы жұмысымыз одан ары қарай да дамай түседі деп өзім сенімдімін. Және ары қарай дамытамыз да бұл жұмысты. Оттың не екендігін, оның қауіптілігін балаға ерте жастан түсіндірген жөн. Балаларды үйде не аулада ұзақ қараусыз қалдырмаған абзал. Ендеше бауыр еті баламыздың балғын шағы шаттық пен қуанышқа толы, әрі қауіпсіз болуына қоғам болып атсалсайық.